Қазақстан халқының мәдениетін, өнерін, әдебиетін, музыкасын дәріптейтін 10 кітап жарыққа шықты. Бұл құнды дүниелер Қазақстан халқы ассамблеясы жылына арналып отыр. Тұсаукесер рәсіміне қатысқан премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, әдебиет бір ұлтқа ғана емес, елде тұратын барлық халыққа ортақ байлық. Сондықтан бұл баспалардағы қамтылған тақырыптар Қазақстанда тұратын барлық азаматтар үшін маңызды. Кітаптардың ішінде қазіргі әдебиеттегі жалпы адами құндылықтар, заманауи кезеңдегі Қазақстан халқы әдебиеті, Қазақстан халқының музыкалық өнері сияқты еңбектерді көруге болады. Оларды ғалымдар 3 жыл бойы жан-жақты зерттеп жариялап отыр. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев біздің мемлекетімізде тұрып жатқан ұлттардың әдебиетінің, мәдениетінің, өнерінің, білімдерінің дамуына қандай жағдайлар жасалып жатқанын, барлық облыстардағы ұлттық мәдени орталықтардың достық үйлерінің бар екенін білесіздер. Қазақстан сияқты 5 тілде театры бар, мемлекеттер енді дүниежүзінде көп емес шығар, 15 тілде газет шығаратын. Бұның бар кабинетте ішінде отырып жасалынған дүниелер емес, осы театрларға барып сахналардан көріп, соларды талдап, фестивальдерге қатысып, осылардың негізінде дайындалған материалдар. Сондықтан да менің ойымша бұл жерде мысалы бүкіл Қазақстан тұратын халықтардың іргелі зерттеулері тұр. Үлкен экспедиция ұйымдастырылды Ресейге, Өзбекстанға, Тәжікстанға, Қытайға барып қайтты. Тілдерден қазақ тарихына қатысты бірнеше құнды дүниелер тапқан. Олардың бірі Душанбеде Балқидың Қыпшақ тарихы атты еңбегі. Бұл деректердің нұсқасы осы күнге дейін Лондонда және Санкт-Петербургте ғана бар еді. Одан өзге ұлы бабамыз Қожа Ахмет Яссауидің беймәлім 300 хикмет анықталды. Бұл тың мәдени мұраларды елімізге алып келдік. Оларды алдағы 3 жылда толығымен зерттеп, үлкен мәдени мұра ретінде жариялаймыз дейді Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының директоры Уәлихан Халижанов.